сәлем, тағдырлар анасының тыңдармандары. Менің каналыма қош келдіңіздер. Маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінде Қазақстанның жарнамалық басылымдарынан тәнін саудалағандардың ақылы қызметі туралы хабарландыруды кезіктіруге болады. Мұндайды кәсіп еткендер арасында әйелдер де, ер адамдар да бар. Тарихшылар ер адамдардың әйелдердің тән құмарлығына қызмет ету бастауын ежелгі дәуірден алатынын айтады. Рим жазушыларының мәліметіне сүйенсек, ерте кезінде өзінде қала жігіттері нәзік жыныстылардың тән құмарлығын басуға немесе бай әйелдердің әмиянын жеңілдету үшін барған. Совет одағы кезінде де ақша үшін жыныстық қатынасқа түскендер айтарлықтай заңмен қудаланбайтын, тек сутенерлар сотталатын. Ал бүгінде Қазақстанның жарнамалық басылымдарында әйелдің де, еркектің де мауқын басамын деген хабарламалар жиі берілетін болды. Көрікті, ақылды әрі әзілі жарасқан жігіт сізді бей-жай қалдырмайды. Кез келген уақытта көңілді отырысыңыздың сәнін келтіріп, жан дүниеңіздің қалауын табуға көмектеседі. Қызмет түрінің ақылы екенін қоса ескертсек, осындай жарнамалар газет беттерінде жиі кездеседі. Сондай хабарламалардың бірінде көрсетілген телефонға қоңырау соққанымызда, телефон тұтқасын көтерген жігіт өзін таныстырды. Жасы 26-дағы сұңғақ бойлы, әдеміше келген ауыл жігіті. Еркіннің бірінші кезекте мұндай кәсіпке қалай келгенін сұрадық. Қаржы жағынан қиындықтар көп болған соң амалсыздан көндім. Мұның алдында сән агенттігінде жұмыс істегенмін. Кейін жұмысымнан айырылып қалдым да таксист болдым. Бір күні кешкісін мейрамханадан шыттай боп киініп алған мас келіншек шығып машинама отырды. Үйіне жеткен кезде ол маған пәтеріне кіріп менің мауқымды бассаң $100 беремін деді. Содан бері осындай жұмысты кәсіп етіп алдым. Еркіннің әке-шешесі, бауырлары ауылда тұратын көрінеді. Қалаға келгеніне 7 жыл болыпты. Ауқатты қыз келіншектерге қызмет көрсете бастағанына 2 жылдан асқан. Анасы ауылда мұғалім. Әкесі көп жылдан бері төсек тартып жатады екен. Анамның табысы мен әкемнің зейнетақысы да мүгедектігі үшеуін алатын жәрдемақысы күнделікті ішіп жемдеріне артылмайды. Сондықтан өзімнен артылған ақшаны ауылға салып тұрамын, дейді Еркін. Бірінші кезде анаңмен жасты әйелдермен төсектес болуға кәдімгідей ұялатынмын, дейді ол. Алғашқы кездері үлкен әйелдермен төсектес болуға батылым бармады. Бірақ бойым тез үйренді. Оның үстіне ақшасы да тәуір. Бұрынғыдай қаржы жағынан қысылмайтын болдым. Еркіннің айтуынша, сутенерлар ер адамдарға айтарлықтай талап қоймайды. Тек жігіттердің бойы 170-тен кем болмауы шарт. Қысқа бойларға сұраныс мүлде болмайды екен. Әдетте әйелдер ұзын бойлы, қай жағынан да келісті жігіттерді таңдап алады, дейді Еркін. Бай қыз-келіншектер саунаға шақырады. Кейде мейрамханаларға да барамыз, бірақ ол өте сирек. Біздің бет-жүзімізді құрбыларына көрсеткісі келмейтін шығар деп ойлаймын, дейді Еркін. Оның айтуынша кейбіреулері төсектес болу үшін емес, сырласу үшін шақырады екен. Олар мұңын айтады, ақыл-кеңес сұрайды. Еркіннің айтуынша, оны бұрыннан бері шақыртып жүрген бірнеше әйел бар. Әсіресе күйеуінен ажырасып кеткен қыз-келіншектер, тіпті 50-ден асқан әйелдер де біздің қызметімізді пайдаланады. Физиологиялық құбылыс деп ойлаймын. Өйткені күйеуімен күнделікті жыныстық қатынасқа түсіп тұрған әйелдің ажырасқаннан кейінгі ағзасы бұрынғы әдетті талап етіп тұрады. Кейбір сарапшылар жезөкшелік әлеуметтік проблема болғанмен, оны биологиялық тұрғыдан қарағанда орынды құбылысқа жатқызады. Ал бір адамға өмір бойы тұрақты болу өркениеттіліктің немесе діни көзқарастардың нышаны деген пікір бар. Біздің кейіпкер Еркін болса, өз кәсібінен мүлде ұялмайтынын айтып отыр. Сағатына кейде 10-18 мың теңге береді. Ал егер екі жігіт болып гей-шоу көрсететін болсақ, одан да көбірек. Бірақ ол үшін мен жолдас жігітімді шақыртып, онымен ауыз жаласуға мәжбүр боламын. Әлбетте, менің өз басым еркектерге құштарлығым жоқ. Тек әйел сұраған соң, оған сондай спектакль көрсетеміз. Ақша табудың оңай жолы. Қасқырлардың қоғамында қасқырша өмір сүру керек. Кім ақшаны қандай жолмен тапса да өз еркі деп санаймын. Осы кәсіппен енді қанша айналысасың деген сұраққа Еркін,
бірнеше жылдан кейін мансапты қызметке ауысуды жоспарлап жүргенін айтты. Бірақ жас кезде қалыптасып қалған әдеттен құтылу қиын болатын шығар деп мойындайды еркін.